Ал осыдан 26 жыл бұрын Ұлттық банктың қоймасына алғашқы алтын құйма жеткізілді. Содан бері қор толығып, бүгінде Қазақстан әлемдегі алтын қоры бойынша 13-ші орында тұр. Жаһанды жайлаған пандемия, күрделі экономикалық ахуалға қарамастан, былтыр қарашада еліміздің алтын валюта қорының резерві 33,6 миллиард долларға жеткен. Оның 22 миллиарды таза алтын, 12 миллиарды шетел валюталары. Бұл 2019 жылдың дәл осы кезеңімен салыстырғанда шамамен 14% көп. Оған алтын портфелінің өсімі ықпал еткен. Салмақпен есептегенде қазір елімізде 383 тонна алтын қоры бар. Соңғы 5 жылда Ұлттық банк 215 тонна алтын сатып алып, Қазақстан алтын сатып алу бойынша бестікке кірді. Бұл не үшін керек? Бұл мынау біздегі импорт жасалатын кезде, кейін қарыздарын төлеу кезде біздің мемлекетіміздің, Қазақстан Республикасының кез келген қарызды уақытында қайтара алатындай, кез келген нәрсені импортталатындай, яғни кез келген үлкен бір жобаны қаржыландыра алатындай кезде біздің ұлттық валютамыздың сатып алу қабілетін ұстап тұру үшін, тұрақтылығын сақтау үшін керек.